Бұл конституция жаңа ең негізгі өзгерістері, бұл ең бірінші жаңағы саяси институттарға байланысты айтатын болсам, ол вице-президент институтының енгізілуі, сонымен қатар заң шығарушы орган парламенттің атауының құрылтай болып өзгертілуі және құрылымы бойынша оның бір палаталы заң шығару органға айналуы. Сондай-ақ халық кеңесі деген жаңа институттың органның құрылуы, бұл деген конституциялық консультативтік орган болып табылады. Сонымен қатар осы жаңағы Қазақстан халық кеңесі институты бұл Қазақстан халықтар ассамблеясы мен ұлттық құрылтайдың орнын басатын арнайы конституциялық консультативті орган, және оған ең негізгі екі құқық беріліп отыр. Ол референдум өткізу бастамасын көтеру, сонымен қатар заң шығарушылық бастамасы. Бірақ бұл деген сөз халық кеңесі заң шығарады деген сөз емес. Ол тек халықтың ой пікірін, әртүрлі қоғамдық саяси мәселелерге байланысты пікірлерді, ойларды жинақтап, соны заң жобасына енгізуге, яғни заң жобасы ретінде ғана ұсынады, бірақ ол қабылдамайды. Сондай-ақ вице-президент институты негізінен біз дүние жүзін қарайтын болсақ, дүние жүзінің 80-ге жуық мемлекетінде осы вице-президент институты бар. Бізде елімізде бұл тұңғыш рет емес, себебі бұған дейін 1993 жылғы конституцияға сәйкес вице-президент деген бізде лауазым болған, бірақ қазір жаңа конституцияға сәйкес біз бұл институтты қайта жаңғыртып енгізгелі отырмыз. Вице-президентті негізінен жаңа конституцияға сәйкес президент тағайындайды. Ол бірақ құрылтай депутаттарының келісімімен. Ол деген сөз вице-президенттің тағайындалатын қызмет болғанымен, оның халықтың атынан жаңағы өкілдік берілген депутаттармен келісу арқылы тағайындайды. Бұл деген сөз оның, яғни вице-президенттің легитимділігін жоғалтпайды. Сонымен қатар жаңағы жоғарғы өкілді заң шығарушы орган парламенттің бұрын қазіргі таңда бізде екі палатадан тұрады, өздеріңіз білесіздер, сенат және мәжіліс. Ал қазіргі жаңа конституция бойынша бұл тек бір палаталы заң шығарушы орган болады, және оның атауының құрылтай деп аталуының өзі бұл жалпы қазақ халқының тарихымен де тығыз байланысты, әрі оған бір ұлттық колорит, ұлттық құндылықтардың мәнін береді деп айтуға болады. Сондай-ақ заң шығару процесін жылдамдатады, себебі бұрынғыдай бір палатадан екінші палатаға заң жобалар көшіп жүрмейді, яғни мәжілістен, одан кейін барып сенаттан деген мәселе. Бірақ міндетті түрде бірнеше оқылымнан заң жобасы өтеді, одан кейін барып қабылданатын болады. Санына байланысты 145 депутаттан тұрады, олардың әрқайсысы бұрынғыдай жаңағы 30% мажоритарлы жүйе бойынша, 70% пропорционалды емес. Бұл жалпы ұлттық сайлау округтері бойынша пропорционалды партиялық тізім бойынша сайланатын болады. Сонымен қатар партиялық тізіммен сайлануы ол біздің жаңағы азаматтардың әртүрлі, жалпы қоғамның әртүрлі орталарының, яғни оның ішінде азаматтық қоғам институттары бар. Сонымен қатар этномәдени ұйымдардың өкілдері және де жергілікті әртүрлі аймақтардан партиялар бойынша. Бұл деген сөз жалпы бүкіл мемлекеттің аумағында азаматтарымыздың әртүрлі жаңағы алуан түрлілігін қалыптасуға мүмкіндік береді.